Бүгінгі бағдарламада Алматы қаласы Түрксіб ауданы Бөбекжай балабақшаларының ұйымдастыруымен өтіп жатқан іс-шара жайында айтпақпыз. Сіздермен Балабақша Today. Алматы қаласы Түрксіб ауданы мектепке дейінгі ұйымдарының басшылығымен, ата-аналармен, тәрбиешілермен ұйымдастырылып жатқан Жеңіс ұрпақтарымыздың мәңгі есінде атты музыкалық фестиваль іс-шарасы өтіп жатыр. Ұлы Отан соғысының 80 жылдығына орай Түрксіб ауданының мектепке дейінгі басшылары жас ата-аналармен, өсіп келе жатқан тәрбиеленушілермен осындай керемет іс-шара өткізіп жатыр. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты біздің аталарымыз 80 жыл бұрын өз еріктерімен Ұлы Отан соғысына қатысып, өздерінің батылдықтарымен бүкіл Совет өкіметіне атақты болғанын еске салғымыз келеді. Біздің атақты ардагерлеріміз және де Түрксіб ауданының мектепке дейінгі ұйымының ардагерлері, соғыс балаларын осы іс-шараға біз шақырып отырмыз. Түрксіб ауданының тыл иегерлерін шақырып, және де балабақшада жұмыс істеген ардагерлерді шақырып, осында керемет іс-шара жүргізіп отырмыз. Әрине бүгін Түрксіб ауданында дүбірлі үлкен керемет той. Ол біздің ұлы жеңіске 80 жыл тойлауда. Өйткені 80 жылдыққа қатысты емес, қазір біздің қатарымыздағы ұрпақтардың кем шығар. Өйткені менің аталарым қатысты, әжелерім қатысты. Сондай-ақ мен өзім мектепте оқып жүргенде Мәншік Мәметова атындағы дружина советінің председателі деді ғой, осындай кереметтей жұмыстар атқаратынбыз. Сонда айтатын едік: сілкінтіп зеңбіректер, жердің жүзі, оқ борап снарядтар қаққан ұзын, қаптаған қалың жаудан тайсалмаған, мен көрдім пилоткалы қазақ қызын деп. Бүгін мына жерге келе жатып, пилоткадағы қанша қазақтың қызын көргенде, бірақ ешқашан Мәншіктің киімін кимесе екен, осылай қуаныштың, берекенің тойында жүрсе екен деген ниетте болдым. Сондықтан мына Түрксіб ауданына үлкен ұйымдастырған іс-шарасына шын жүрегімнен рахметімді айтам. Бұл өмірде бар ардагерлеріміз жүз жасасын, осындай керемет тойдың куәсі болсын. Бүгінгі іс-шарадағы өлең айтатын, би билейтін жас ұрпақтарымыз тек шаттықтың, берекенің, тойдың биін билеп әнін салсын деп тілеймін. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Бүгінгі іс-шарамыз бұл Ұлы Отан соғысының 80 жылдығына орай мына мектепке дейінгі балабақша кішкентай бүлдіршіндерге қойылып жатқан іс-шара. Бұның мақсаты жаңағы жастарымызды, кейінгі ұрпақтарымызға осы жеңістің қалай келгенін, сол жеңісті құрметтеуді, қазіргі мына бейбіт өмірді алып келген ардагерлерімізді құрметтеу. Барлық осы Қазақстанның ардагерлерін осы мерекемен құттықтаймын. Дендеріңіз сау болсын, аспанымыз ашық болсын, ешқашан бұндай соғыс болмасын, келешек ұрпақ тек қана жарқын болашақта өмір сүрсін. Ауданымызда 23 мемлекеттік балабақша бар, 83 жекеменшік балабақша бар. Бүгінгі іс-шараға сол 23 балабақшаның кішкентай бүлдіршіндері қатысып жатыр. Бір сағатқа созылатын шара тек мына Ұлы Отан соғысының ардагерлерін құттықтау мақсатында, дәріптеу мақсатында қойып жатқан іс-шара. Ұлыстың ұлы күні жеңістің 80 жылдығына арналған үлкен бүгін мерекелік іс-шара Түрксіб аудандық мектепке дейінгі балабақша меңгерушілері, тәрбиешілері және соның жеткіншектер үлкен концерттік программа берді. Енді жеңіс туралы айтатын болса, осында біздің үлкен ата-аналарымыз, бұл жерде біздің үлкендеріміз жоқ. Дегенмен де тыл ардагерлері, осында балабақшаның меңгерушілерді ата-аналарға, балаларға осы жеңістің қалай келген жеткізуге тырысты. Және қаншама адам, ұлыс пен ұлттардың өкілдері қатынасып отыр. Жалпы Түрксіб ауданындағы еңбекші халық, осындағы балапандардың еңбегіміз бағалап, қаншама жаңағы іс-шаралар өткізіп жатыр. Жеңістің 80 жылдығына арналған іс-шаралар еліміздің түкпір-түкпірінде өтіп жатыр. Бүгін соның бір көрінісін біз тамашаладық. Менің қасымда да тыл ардагері апамыз тұр мінекей, қаншама осы еңбек жолында жұмыс жасаған. Сондықтан біз әр кезде осы үлкен кісілерді мадақтауымыз керек, құрметтеуіміз керек.
Бүгінгі концерттік программа осы тыл ардагерлеріне, аналарымызға, аталарымызға арналған. Құтты болсын дегіміз келеді жеңісіміз.